Енді балаға алиментті әкесі емес, ата-әжесі төлейді. Бұл туралы бүгін облыстық әділет департаменті хабарлады. Өйткені қазір бауыр еті баласына алимент төлеуден бас тартқан әкелер көбейген. Жауапты сала басшылары мұндай іске амалсыздан барып отырғандарын айтады. Қазірдің өзінде осы бағытта бір іс орындалып, өз нәтижесін берген. Ата-әжесінің зейнетақысының тиісті мөлшері немересіне аударылған. Өңірде алимент бойынша 16.335 іс қозғалыпты. Олардан биыл 1 миллиардқа жуық қомақты қаражат өндірілуі керек. Ал мамандар 2 айдың ішінде 35 миллион теңге ғана өндірдік деп отыр. Облыста 500-ге жуық борышкер алимент төлеуден жалтарып қашып жүр. Одан бөлек 127 азамат баласына ақша беруден түбегейлі бас тартыпты. Өкінішке орай аймақта ажырасу бойынша тараздықтар көш бастап тұр. Алимент өндіре алмай жүрген, борышкерлерден өндіре алмай жүрген балалар өзінің атасы мен апасынан өндіру мүмкіндігі бар. Демек өздеріңіз ойлап қараңыздар, егер атасы мен өзінің туған әкесі төлемеген жағдайда атасы мен апасынан төленеді. Бізде көп жағдайда атасы мен апасы зейнеткер болып табылады, сол зейнетінен сот шешімі арқылы балаға арнайы алимент өндіріп алуға болады.